Раушан Шопан қызы Балқыбаева бірінші емхананың нефролог дәрігері. Оның өмірлік ұстанымы ең бастысы адамға көмектесу. 1989 жылы Алматы қаласындағы дәрігерлердің білімін жетілдіретін институтының клиникалық нефрология курсын аяқтаған сәттен бастап, Раушан Балқыбаева бірінші емханада жұмыс істеп жүр. Бұған дейін екібастұздық орталық емханасында учаскелік терапевт болған. Жалпы медицинадағы еңбек өтілі 40 жыл. Отбасыда болған дейін ешкім дәрігер болмаған, және сен дәрігер бол деп ешкім де мәжбүрлемеген. Сондықтан дәрігер болам деп саналы түрде шешім қабылдады. Дәрігер болу менің бала күнгі арманым еді. Сондықтан осы мамандыққа деген сүйіспеншілік менің дәрігер атануыма ықпал етті. Теориялық білімге деген қызығушылық болу қажет. Өйткені дәрігер медицина саласында өте білімді болу тиісті. Менің өз ісім де әрине, әріптестерім де үлкен көмек беруде. Жұмыс өте қызықты, позитивті және нәтижелі. Диспансерлік есепте тұрған менің өзіме қаралатын пациенттер саны да көп. Олар 18 жастан жоғары адамдар. 85-90 жастағы ем алушылар да бар. Осыған қарамастан, маған өз кәсібім ұнайды. Дәрігер өз білгенін пациентті емдеуге жұмсау керек деп есептеймін. Бар шамасы келгенше оның мәселесін шешуге тырысу қажет. Және біз шұғыл көмек беріп, жұмысты жедел атқаруымыз керек. Нефролог дәрігер болып жүріп, Раушан Шопанқызы Екібастұз өңірі тұрғындарына нефрологиялық жәрдем берудің қалыптасуы кезінде өзінің жоғары кәсіби шеберлігін көрсетті. Денсаулық сақтау саласында алғашқы медициналық санитарлық жәрдем беру, диспансерлік есепте тұрған пациенттерді тегін дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету сияқты мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асуына өзінің үлкен үлесін қоса білді. Она очень грамотный специалист, очень ответственный. Өте сауатты, жауапты маман. Кез келген уақытта көмегін аямайды. Ақыл кеңесін де беріп тұрады. Өз пациенттерінің денсаулығына қатты алаңдайды. Өз ісін соңына дейін жеткізеді. Пациент алдына алғаш келгеннен бастап, емін алып шыққанша тыныштанбайды. Және емделушіге өзінің айтайын деген сөздерін түсінікті болатындай жеткізе алады. Және ұзақ жылдар бойы Раушан Шопанқызымен жұмыс істеп жүргенімді мақтан тұтамын. Раушан Шопанқызы өзінің тәжірибесімен бөлісіп, жас мамандарға жақсы тәлімгер болып жүр. Нағыз дәрігерге тән қабілеттерді көрсетуде. Раушан Шопанқызымен 7 жылдай жұмыс істеп келемін. Біз сияқты жас мамандарға өзінің білгенін үйретіп білім беруде. Мен өзім жаңа жұмысқа келгенде жұмысыма қатысты нормативті құқықты актілерді көрсетті. Клиникалық талқылаулар жүргізіп отырдық. Пациенттерге қатысты да өзінің ақыл кеңестерін беріп тұрады. Сол үшін алғысым шексіз. Дәрігерден ем алып жүргендер де оған әрдайым өз ризашылықтарын білдіруде. Пациенттерінің бірі стационарлық түрде емделуге жатқызылғанда бір шұғыл жағдай туындап қалған кезде емдеуші дәрігерім Раушан Балқыбаеваға хабарласыңыздар деген екен. Бұл болса оның жақсы дәрігер ретінде танылғанының белгісі. По месту жительства будете состоять на учете у врача-терапевта адресно. Я много лет уже к ней хожу. Мен көптеген жылдар осы кісіден ем алудамын. Өйткені бүйрегім ауырады. Оған келсең, жалғыз бүйрегің туралы ғана емес, басқа жерлерің туралы айтып береді. Келсең, өзіңмен әңгімелесетін жалғыз дәрігер. Біздің учаскемізде осындай дәрігер барына өте қуаныштымын. Раушан Шопанқызының ұзақ жылғы еңбегі де лайықты бағаланып жүр. Қазіргі уақытта емхана әкімшілігі оны Қазақстан Республикасы нефролог дәрігерлерінің конгресіне делегат ретінде жіберуге дайындалуда. Бұның өзі оған деген сенімді, құрметті білдіреді.